Ассалаумағалейкум, құрметті бауырлар, ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Бүгін 11 шілде 2024 жыл. Қазақ елінің қақ ортасы төрі Қарағанды шаһарында тұрық бүгін. Бүгін артымызда қарағандылық азаматтар ол Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа өзіміздің видео үндеуімізді жолдауға келдік. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, қазір елімізде Қазақстанның тарихында, өзіңіз жариялаған петицияның тарихында ең бірінші 50 мың қол жинаған утиль алым мен утиль сбордың алғашқы тіркеу салық жарнасына байланысты комиссия құрылған болатын. Сол қаралып жатыр. Бүгінгі таңда сол қаралуы дұрыс істелмей жатыр. Біз толықтай бүкіл үкіметке сенімсіздік білдіріп тұрық. Және де осы петицияны қарап жатқан жұмыс тобының ішіндегі мүшелердің көбісіне сенімсіздік білдіреміз. Өткенде Қостанайда 27 маусым күні болған жиналыста өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің өкілдері айтқан болатын. Қоғамдық тыңдау ашық болады. Қоғамдық тыңдауға бүкіл халық келе алады деп. Ал бүгінгі таңда қоғамдық тыңдауды Алматы шаһарына өзгертіп, сол жақта біреудің жеке заводы Hyundai Motors заводында өтеді деп қазір Қазақстан халқын әбігерге салып жатыр. Бұл Қазақстанның халқының бәрі барып сол жерде өз ойын айтуға, пікірін айтуға, ашық айтуға, қандай мәселесі бар, қандай ұсыныстары барын бәрін ашық айтуға құқылы. Сол үшін Астанада өткізуін талап етеміз. Және сол қарастыру кезінде Қазақстанның басым көпшілігі талап етіп тұрған экономикалық індетіміз утиль алым мен алғашқы тіркеу салық жарнасын түбегейлі жоюды талап етеміз. Бұл бірінші үлкен бір мәселе деп алыңыз. Екінші, осы елімізде автокөліктердің мәселесі саналуан. 2022 жылы 1 қыркүйекте өзіңізді Қазақстан Республикасының халқының жолдауының барысында айтқан болатынсыз шетелдік көліктерді заңдастыру туралы. Соның барысында үкіметке үлкен талап қойылды. Нақты сөзін айтатын болсақ, запретить серия ввоз автомобилей деді. Ал енді қазіргі таңда сол сіздің берген тапсырмаңыз осындай заңсыз жолдармен кіріп жатқан автокөліктердің жолы қиылмағанның кесірінен елімізде 1 қыркүйектен кейін кірген автокөліктердің мәселесі пайда болды. Саналы азаматтарымыз соны сатып алып, қазір елімізде соны айдай алмай, басқара алмай, өзінің семьясын баға алмай жүрген жайы бар. Осы түбегейлі шешіп, осы автокөліктердің бәрін заңдастыруға істеуіңізді талап етеміз. Енді бүкіл Қазақстан халқының бәрін сұрайтынымыз осы экономикалық індетімізді және логистикаға айналған жүк көліктер, ауыл шаруашылық техникаларын, арнайы техника, жеңіл автокөліктердің бәріне алғашқы тіркеу салық жарнасы мен утиль алымы түбегейлі жойылып, елімізге қосалқы бөлшек ретінде кірген, басқа да жолдармен кірген автокөліктердің бәрін заңдастырып, осы автомобиль тақырыбын, техника тақырыбын түбегейлі жою сұраймыз. Біз еліміздің өзіміздің өнеркәсібін дамуымызға ешқандай қарсылығымыз жоқ. Біз оны қолдаймыз. Бірағында халықтың қалтасынан, халықтың ақшасынан емес, әрбір бизнесмендер, кәсіпкерлер өздері дамытсын талапты нелерін, жұмыстарын. Біздің халықтың қалтасынан алмасын. Біз бәрін қолдауға дайынбыз. Еліміздің болашағына, ертеңіне сенеміз және оның жарқын болатынына сенеміз. Халықтың талабын естіп, оң шешім шығарады деп ойлаймыз. Осы біздің қойып тұрған талаптарымызбен, құрметті бауырлар, келісеміз бе? Талап етеміз бе? Талап етеміз. Талап етеміз.